Bir, iki, üç. Сәлем достар, қош келдіңіздер ақылды жүйелер және IoT YouTube каналына. Сіздермен бірге мен Амантұр Амангелдіұлы. Бүгін біз жаңа видеолар тобын бастаймыз. Білім инженерия саласы туралы. Білім инженериясы бұл жаңа ғылым мен техниканың саласы. Бұл сала ақылды жүйелер, жасанды интеллект модельдерін зерттейді. Негізгі ұғымдарға ақылды жүйе, білім инженериясы, сараптау жүйесі, білім қоры, шешуші, белгендер қоры, пән саласы, білімді ұйымдастыру жолдары, яғни білімді өрнектеу, көрсету, білімді құрылымдау, тағы басқалар. Және білім модельдері қарастырылады. Сосын осы ақылды жүйелер шешетін есептерді қарастырады. Ол анализ есебі, идентификация есебі, синтез есебі және тағы басқалар. Сараптаушы жүйе ол ақылды жүйеге жатады. Сондықтан ол ақылды жүйе принциптеріне бағынады. Ол қандай принциптер? Біз ол өткен сабақта айтқанбыз. Ол ашық жүйе болу керек, яғни сыртқы ортамен байланысу керек. Екінші, оқыту және білімді жетілдіру мүмкіндігі болу керек. Яғни оны оқыта аламыз. Үшіншіден, ол бейімделу керек белгілі бір жағдайларға. Келесі, төртінші, анық емес жағдайды есепке алу керек. Сосын байланыс жоғалса, өз қызметін жалғастыру керек. Пән саласы бұл негізгі ұғым болып саналады. Әрбір ақылды жүйенің. Ақылды жүйе белгілі бір пән саласында ғана нақты пән саласында жасалады. Оның қасиеттері статикалық және динамикалық болуы мүмкін түрі, пән саласының мағынасы немесе сущность тұрақты болуы мүмкін, айнымалы болуы мүмкін. Мысалы, ОББ дейді ғой, объектке бағытталған бағдарламалауда ол пәннің мағынасы айнымалы болады. Ал егер тұрақты болса, ол тек атрибут пен мәнді ғана көрсетеді. Одан кейін білім қорындағы мағыналардың ұйымдастырылуы қалай? Құрылымдық болуы мүмкін, немесе құрылымдық емес. Құрылымдық болса, ол бізге жеңіл болады, жеңілдетеді жұмысымызды. Жалпыдан жекеге, бүтіннен бөлшекке қарай. Шешілетін есептердің қасиеттері қандай болады? Бірінші есептің түрі анализ, идентификация, синтез болуы мүмкін, және үш түрлі есеп, басқару есебі, немесе статикалық және динамикалық болады. Одан кейін орындалатын тұжырымдар, яғни шешімдер нақты болуы мүмкін, немесе нақты емес шешім болуы мүмкін. Нақты шешім болса, Сугена деген модель қолданылады. Дискреттік таңдау жасай аламыз. Егер нақты емес болса, онда Мамдани моделі пайдаланады. Сараптау жүйесінің құрылымы, жалпы сараптау жүйесі не ол? Ол нақты бір пән саласындағы мәселені шешуде маманды, эксперт дейді, ауыстыра алатын бағдарламалық жүйе. Яғни, әрине маман өзі шешкені жақсы қой. Мысалы, медицинада дәрігер өзі, мысалы, науқастар өте көп болған жағдайда дәрігер адам болғаннан кейін ол шаршайды. Бастапқы егер бір 5-6 науқасты басында ол жақсы диагноз жасса, кейін бір 10-15 арасында демалмаса, 15-16 науқаста ол шаршағандықтан қателеседі. Ол әдейі қателеспесе де шаршайды. Сондықтан біз осы маманды, мысалы дәрігерді біз ауыстыратын бағдарламалық жүйе құрамыз. Ол сараптау жүйесі. Бұның артықшылығы неде? Бұл шаршамайды, біріншіден. Екіншіден, бұл нақты бір бағдарлама бойынша белгілі бір шешімді қабылдайды. Әрине бұның да кемшілігі бар, бұл адам емес қой. Бұның шешімін әрине біз қайтадан тексеруіміз керек. Сараптау жүйесінің негізі болып білім қоры. Негізгі элементі ол білім қоры. Білім қоры неден құрылады? Білім қоры ол нақты пән саласындағы маманның іс-әрекетінің моделі. Яғни маманның мінезі. Мінезі қалай анықталады? Ол ережелер арқылы анықталады. Қандай ережелер? Бірінші, жағдайды анықтау ережесі.
идентификация ситуации және шешім қабылдау ережесі немесе принятие решений. Осы негізгі өзегі білім қоры. Білім қорыға кіріс ретінде шешуші интерпретатор. Осы білім қорындағы білімдерді ол ұйымдастырады өзіне басқару критерийіне сәйкес. Одан кейін шығыс машина сол қажетті білімді ішінен таңдап бізге шығарып береді. Сондықтан мынау біз адам бұл жерде шешуші рөл атқарады. Адам мына жерде тұрады, ол пайдаланушы интерфейс арқылы сараптау жүйесімен байланысады. Интерфейс әртүрлі болуы мүмкін. Сөзбен айтуға болады, болмаса кнопканы басуымыз мүмкін, немесе тактильный интерфейс, немесе жест арқылы тағы басқалар. Сараптаушы екі жұмыс тәртібінде жұмыс істейді. Бірінші, білімді ендіру. Біз алдымен білімді ендіруіміз керек, егер онда деген ережелер арқылы. Сонда білім ендірілгенде мына білім қорына сақталады. Білім қорының ішіне ендіріледі. Екінші, ендіріліп болғаннан кейін біз бұны пайдалану режимі ол кеңес беру, яғни консультация. Сосын сараптаушы жүйе динамикалық және статикалық болып та бөлінеді. Сосын ол егер ол әрбір секунд сайын реакция, оның реакциясы әр секунд немесе одан жоғары болса, онда ол real time жұмсақ болады. Кәдімгі көпшілігі осы сияқты жұмыс істейді. Ал егер біз жылдам тездетіп ол реакциямызды жылдам өңдеу үшін ол екінші түрі ол қатаң real time дейді. Ол 0,1 секундтан 0,5 секундқа дейінгі аралықта бізге жауап беру керек. Мысалы, самолетта, машинада, подушка безопасности дейді ғой. Өте жылдам ол бізді қауіпті етіп сақтау керек. Енді берілгендер қоры бар, сосын білім қоры бар. Мен не үшін бұны айтып жатырмын? Себебі берілгендер, ол берілгендер мысалы мына ұғымдар, бала, мектеп бару, әрқайсысы жеке тәуелсіз ұғым болып саналады. Бұлардың арасында байланыс жоқ. Білім қалай пайда болады? Берілгендерді байланыстыру арқылы пайда болады. Оның үшін байланыстырғаннан кейін белгілі бір мағынаға келеміз. Мысалы, бала, ол кім? Бала. Қайда деген сұрақ? Мектеп. Мектепке болады. Мектеп емес, ке деген жалғау жалған. Мектепке. Бара жатыр деген не істеп жатыр? Бару деген сөзді біз бара жатыр деп түрлендіреміз. Бала мектепке бара жатыр. Мынау уже мағыналы сөйлем. Солай ғой, мағыналы сөйлем. Бұл білім болып саналады. Бала мектепке бара жатыр. Енді білімдердің байланысы. Мынаның өзі бір білім, мысалы, сол жақта білім, оң жақта білім. Енді екеуінің де бір-бірімен байланыстыруға болады. Мынау бірінші себеп, екінші нәтиже. Причина следствие ғой, себеп, тұжырым. Егер мынандай жағдай болса, онда мынандай жағдай орынды деген сөз. Мысалы ретінде, жаңбыр жауса, жағдай бұл. Жаңбыр жауса, не істеуіміз керек? Онда қолшатыр алуымыз керек. Қолшатыр алу бұл шешім қабылдауға жатады. Жаңбыр жауса, бұл жағдайды анықтауға жатады. Адамның ойында да, адамның осылай ойлайды. Бірінші жағдайды анықтайды, қандай жағдайда, және оның ойында, миында түрлі шешімдер бар. Ол өзінің біліміне, тәжірибесіне байланысты сол шешімдердің біреуін ең тиімдісін қабылдайды. Мысалы, қолшатыр алу. Берілгендердің модельдері, біз оны бағдарламалауда өткенбіз. Реляциялық модель болады, кесте түрінде, желілік, иерархиялық, ер модель, АФ модель және объектке бағытталған модель болады. Білімді ұйымдастыру. Білімді ұйымдастыруда біз үш жерде ұйымдастырамыз. Ол жұмысшы жадта білімді ұйымдастыру, білім қорында білімді ұйымдастыру, өрнектеу деңгей бойынша білімді ұйымдастыру. Одан кейін анық емес, ықтималық және нейронды модельдер болып бөлінеді. Анық емес модельдерге келесі видеода мен қарастырамын жеке. Заде принципі, Сугена, Мамдани модельдер қарастырады. Ықтималдық модельдер болуы мүмкін. Ол байес модель немесе Демпстер модель дейді. Және мына нейронды желілермен бірігіп, нейронды анық емес модель немесе
аралас модельдер болып саналады. Ол жанг моделі, анфис немесе кластеризациялау әдістері. Білімді өрнектеу немесе көрсету модельдері, представление знаний қалай жасалады? Біз алдымен білімді құрылымдап аламыз, ұйымдастырып, нақты бір кестеге ма, белгілі бір ережеге салып аламыз. Біріншіден білімді бір жерге сақтаймыз, дұрыс қой. Кейін оны қалай пайдаланамыз? Кейін оны пайдалану үшін бізге тиімді оны көрсетуіміз керек. Ол қалай көрсетіледі? Ол үшін екі түрлі тілдер де бар, құралдар бар. Декларативтік өрнеу құралдары және процедуралық өрнектеу. Декларативтік тілдер немесе құралдарда нені деген сұраққа жауап береді? Ол объектілер. Нелер? Не? Объект. Процедуралық өрнектеуде операторлар жатады. Олар осы объектілермен манипуляция жасайды. Яғни қалай өңдейді? Объектілерді өңдейді. Оның барлығы мынандай кестеде 60-шы жылдары құрылған модель кесте. Мынау кестеде баған, мынау сол жағындағы баған ол шарт. Бірнеше шарт болады, сосын астың жағында әрекеттер. Егер деген шарт, онда деген әрекеттер. Енді осы егер онда деген әрекеттерді біз белгілі бір объект нысандарға қолданамыз. Нысандардың барлығы мына кестенің ішіне жазылып толтырылады, шешімдер кестесіне. Біз қайсы жағдайда оны пайдаланатын болсақ, оның ықтималдығы бірге тең болады. Мысалы, мынау шарт, бірінші шарт орындалған деген сөз. Мысалы, басқалар 0, мынау бірге тең. Немесе n-ші шарт, m-ші шарт. Мысалы, әрбір шарттың өзінің белгілі бір орындалу ықтималдығы бар. Сондай шарт орындалса, онда белгілі бір әрекет, оның да белгілі бір ықтималдықтары бар. Мына жерде анық болып тұр да, 0 немесе 1. Ал анық емес жағдайда 0 және 1-дің арасында жатады. Ең жиі қолданылатын білімді көрсету моделі ол продукциялық модель деп айтады. Оны Эмиль Пост енгізген алғашқыда. Бұл бір 43-ші жылы пайда болды. Білімнің продукциялық моделі ол білімді шарт егер және әрекет онда сияқты ережелер түрінде сипаттайтын білімді өрнектеу моделі. Бұл ең кеңінен қолданылады, себебі бұл қарапайым және логикаға сәйкес. Адамның логикасы осылай жұмыс істейді. Ол мынандай жиыннан тұрады. И тең S деген жағдайды, ситуацияны сипаттау, L деген продукцияны іске асыратын шарт, A-дан B-ға импликация жасаймыз. Бұл продукцияның өзегі, яғни A-дан B шығады. Және Q ол продукциялық ереже қорытындысы. Осында 1, 2, 3, 4, 5-тіктен тұрады. Мына төменгі кестеде, бұны мен жеке қарастырамын келесі сабақта. Продукциялық сараптаушы жүйенің құрылымдық схемасы. Ол мынандай элементтерден тұрады. Бірінші адам негізгі шешуші рөл атқарады. Сосын интерфейс түсінік беру модулі, одан кейін шығыс модулі, ережелер, жұмысшы жад, осы екеуі жалпы білім қорын құрайды. Одан кейін жаңа білім алу модулі. Сараптаушы жүйені қалай құрамыз? Қандай кезеңдерден тұрады? Негізгі 3 кезеңден тұрады. Алғашқы кезең, прототип құру кезең және толықтыру кезең. Алғашқы кезеңде біз есептің қойылуын анықтаймыз. Құралдар таңдаймыз, маман таңдаймыз. Одан кейін таңдап болғаннан кейін белгілі нақты бір прототипті құрамыз. Сосын сол прототип үшін қажетті білімдерді ережелер білім қорына енгізіп тексереміз. Мына жерде кері байланыс бар. Тексереміз. Одан кейін біз оны эксплуатация кезінде әрине нақты реал жағдайда біз оның қателіктері анықталады. Одан кейін оны біз толықтыруымыз керек. Яғни прототипті толықтыру, одан кейін сараптаушы жүйесін бағалау, сосын біріктіру. Мына жерде тағы да кері байланыс бағалауда. Дұрыс бағалама, бұрыс па. Ең соңында құжат жасау, уже дайын болғаннан кейін нақты құжат жасап оны қамтамасыз етеміз. Белгілі сараптаушы жүйелерге мысалы мынандай жүйелер жатады. Бұлар әлемдік деңгейдегі сараптаушы жүйелер. Мысалы Клипс ол құру қабықшасы, OpenSys антологиялық эксперттік жүйе, Wolfram деген бар, математикада жиі қолданылады. Есептеу алгоритмдері мол эксперттік жүйе. Сосын медицинада қолданатын өте үлкен әлемге белгілі жүйе MySyn.
медициналық диагностика жасауға арналған. Медицинада өте көп эксперттік жүйелер бар. Сосын тынық мұхитта кемелерді анықтау жүйесі бар, HASP деген. Акинатор деген интернет ойыны. Сосын мынау суперкомпьютер бар, IBM Watson деген. Сосын мынау мед эксперт деген жүйе, бұл Ротштейн деген профессор, Ресейдің, қазір Украинада тұрады. Соның құрған кардиология саласындағы сараптауыш жүйесі. Бұл адамның, науқастың диагностика жасауға арналған. Осы мед экспертке мен белгілі бір модельдерді сүйеніп жасаған. Қажетті кітаптар, бұлар мына Муромцовтың кітабы өте керемет, мен көп қолданам. Сосын мынау представление знаний дегенде өте жақсы. Сосын Нейлор бар, бұл алғашқы пионерлер, осы сараптау жүйесін қалай құру керек деген туралы кітап. Өзі мысалдар келтірген көптеген. Ал енді кездескенше сау болыңыздар.